Областта қағаз өнімдер мен трансформаторлар шығарылатын болады. Өңір басшысы Құмар Ақсақалов, жұртшылық өкілдері, кәсіпкерлер және журналистермен бірге экономикаға тың серпін беретін кәсіпорындарға барып, құрылыс жұмыстарын көрді. Әріптесім жалғастырады. Бірінші нысан қағаз өнімдерін шығаратын фабрика. Мұнда құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын. Жуырда жаңа қондырғыларды орнату басталады. Жобаға 2,5 миллиард теңге инвестиция құйылған. Сентябрь месяце мы планируем открыть на вторичном сырье, то есть макулатуре. Фабрика қыркүйек айында іске қосылады. Өндіріс толық циклді. Шикізатты қайта өндеп кәдеге жаратамыз. Жаңа 80 жұмыс орны ашылады. Фабрика 5000 тонна өнім шығаруды жоспарлап отыр. Бұл дегеніміз елдің кеңсе және гигиеналық қағазға деген қажеттілігінің 16% жаба аламыз. Кейін делегация Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетіне барды. Мұнда олар салынып жатқан 11 қабаттан тұратын жаңа корпустың құрылыс барысымен танысты. Болашақта мұнда инженерлік, агротехнологиялық және медициналық факультеттер ашылады. 2000 студент білім ала алады. Сәтін салса, қыркүйек айында студенттерді қабылдау басталады. Наша большая это повысить мақсат білім беру бағдарламаларының сапасын арттыру. Біздің дарынды мектеп түлектеріне жоғары білім алу үшін өңірден кетудің қажеті жоқ. Аризона университеті әлемдегі ең үздік 150 университеттің Америкадағы ең үздік 40 университеттің қатарына кіреді. Қазір жаңа білім беру бағдарламаларын дайындау қарқынды жүріп жатыр. Жоғарыда айтылғандай агротехнологиялық және инженерлік бағыттарға басты назар аударылады. Бұл өсімдік шаруашылығы, агрономия және қолданбалы биотехнология. Тамақ өнімдерін өңдеуге ерекше көңіл бөлінеді. Образование – это локомотив. Білім экономиканың барлық салаларын, ауыл шаруашылығын, өнеркәсіпті, шағын және орта бизнесті дамытуға мүмкіндік беретін құрал. Сондықтан мұнда ең жақсы ғимараттардың бірін салып жатырмыз. Аризона университетімен әріптестік орнатылып жатыр. Сондай-ақ соңғы үлдегі құрал жабдықтар сатып алынады. Бұл жоба өз нәтижесін беруі керек. Біздің ғана емес, Ресей елінің балаларында оқыту жоспарланған. Ал электротехникалық зауыт өңірдегі машина жасау саласының көшбасшысына айналуы тиіс. Жаңа кәсіпорында заманауи еуропалық қондырғылардың көмегімен трансформаторлар жасалады. Инвестиция көлемі 10 миллиард теңге. Кәсіпорында 100 адам істейді. Биыл кәсіпорын 4000 трансформатор жасап, одан әрі 13 мыңға дейін көбейтуді жоспарлап отыр. Трансформаторный завод, как мы называем это, электротехнический завод. Трансформатор зауыты өңір экономикасы үшін өте маңызды. Ол машина жасау саласының көшбасшысына айналады. Қазірдің өзінде 100-ге жуық қызмет жұмыс істейді. Жыл соңына дейін олардың саны 200 болады. Ал болашақта еңбеккерлердің саны 300-ге жеткізілмек. Инвестор табылып, онымен ұзақ келіссөздер жүргізілді. Барлығы ойдағыдай аяқталғанына және біздің облыста жақсы жоба іске асырылғанына өте қуаныштымын. Жаңа зауыт өз жұмысшыларының жағдайына да ерекше көңіл бөледі. Кәсіпорын бос тұрған ғимаратты қалпына келтіріп, оны өз қызметкерлеріне арналған 40 пәтерлі тұрғын үйге айналдырды. Бұл мақсатқа 650 миллион теңге қаражат жұмсалған. Петропавлға ауылдан жұмыс іздеп келдім. Осында жұмысқа орналастым. Бас кезінде тұрғын үймен проблема болды. Жалдап тұрдық. Қымбат болатын, сондықтан бізге осындай жайлы жатақхана берілді. Көңілімнен шықты, бар жағдай жасалған. Алдағы уақытта жұмысшылардың саны өседі. Сондықтан инвестор 104 пәтерлік тұрғын үйдің құрылысында қолға алды. 216 пәтерлік тағы бір көп қабатты үй салу жоспарда бар. Нұрбол Балғабеков, Илья Кудряков, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.